Biz bıraktan kalay düşemeyiz. Hey! Oho! Kara ne? Kara kirime, acime. Zakat. Assalamualaikum. Домбыра тартуға дайын. Қазақпын. Жоба, домбыра тартуға дайынсың ба? Домбыра бар ма? Берік домбыра алып шығады. Қалай Нұреке, настроение қалай? Жақсы. Дайынсыз ба жолға? Әрине. Алибей сен? Всегда готов. Алибей, Нұреке, Бекзат, ал жолдарың болса. Бесінде қабында тұрады. Осындай кітапты ұсынды. Бұл менің арманым еді. Бүкіл ютубтан, гуглден қарадым. Соның авторымында бар дейді. Қазір барып қолқан баламыз бұл кісі. Тапсаң машинаға. О, Берік те келіп жатыр. Берік, ассаламағалейкум. Ал, добрым утром. Ал енді біз жолға шықтық. Өзіміздің ойымызбен, пікірімізбен сіздермен бөлісіп отырамыз. Жолымыздың бағыты Бозжыра. Бұйыртса Берік ағамыз бар, Нұрекен ағамыз бар, тағы да басқа қонақтарымыз бар. Бәріміз бірге осы Маңғыстау, киелі Маңғыстаудың күшті керемет жерлерін қызықтауыңызға шақырамыз. Ал кет. Дала шықтық. Жолға соға болайық. Жалпы манағанда еркектер сілкейді екен, әйелдер шығарып ала береді. Бірінші пунктіміз. Нұрекені қарайын деген адамдар болса, Нұреке біз сізді көріп отыр деп комментария жазсаңыздар болады. 4-5 сыныптары Түркменстанда көп ақын ишан дәрежедегі ақсақал кісі болды. Атын да білмейміз, ишан ата деп атаймыз. Ишан ата. Сол кісіден тәлім тәрбие алдық, әптиек өттік. Бүкіл арабтың 28-29 әрпін жаттадық. Софизм деп айтып отырсыз ғой, соқлық деп. Сол жөнінде бір ауыз әңгіме айтып жіберсеңіз, біздің көрермендеріміз сұрақтар туындап жатқан шығар, кез келген адам біле қоймайды ол сөзді. Суфизм дейтін негізі 8-7 ғасырларда сол Арабия мемлекетінде сондай ілім пайда болды. Бұл тек қана Алланы тану, Аллаға зікір салу, құпия зікір бар, басқа зікір бар. Осы тек Орта Азияда сол зікір салып, таза Алла тағалаға құлшылық жасайды. Сопылық жол өте ауыр жол. Енді сен көзің болғаннан кейін әртүрлі мына қоғамда көріністер болады мысалы. Олардың бәрін құрбан ету керек, тыю керек. Ол үшін қоғамнан шығып кетіп, Мидалада жаңағы Бекет атамыз бастаған ілім оқысап, мешіттерде Аллаға құлшылық жасап, Алламен тілдесіп дегендей. Сонда сіздің әңгімеңізге қарағанда мына біздегі 360 әулиеміз, болмаса 362 әулие деп айтатын біз әулиелердің бәрі сол софылық жолда жүрген ғой, софизм жолда. Олар тек қана өзінің құлшылығы емес, және де оны басқа адамдарға соны насихаттап, үйретіп, сөйтіп жол салып кеткен. Әрине. Берік, тоқтадық. Келіп фото және видео бейне жасауға паузаға келіп жатырмыз. Не тормози! Сни! Давайте.
шариғатсыз ба Қазақстанда? Біздің дәуірімізге дейін, мысалы сақтарды алатын болсақ, 4-5 ғасыр біздің дәуірімізге дейін. Қазіргі таңда 2,5-3 мың жыл болды. Сол діннің пайда болғаны, тәңіршілдік. Ислам діні келгеннен кейін біздің Орта Азияға жалпы тәңіршілдікті де қатар ұстанып отырған ата-бабаларымыз. Оған дәстүрлі дін деп атаймыз. Қазіргі соның бір эпизодтары осы біздің қазақтың, жалпы түркі тілдес халықтардың наным сенімінде, әдет-ғұрыптарында сақталып. Әсіресе біздің Маңғыстаудың халқында мысалы Тәңір жарылқасын деп атаймыз. Келіндер сәлем салады. Әртүрлі сенім нанымдарымыз бар. Мысалы әулиелердің басына барғанда шырақ жағамыз. Ол шырақ жағу дейтін тұнау сақ дәуіріндегі мысалы өздерінің ғибадатханаларына барғанда жаңағы балбал тастар тұрады ғой, батырлардың бейнесі. Солардың алдына шырағдандар болатын. Сол шырағданға от жағып, сол отқа да табынатын болған. Сол дәстүр осы күнге дейін қазіргі Маңғыстауда әулиелердің басында әулиелерге шырақ жағып, яғни сол шырақтың майдың иісі сол ата-бабаларымызға құрметі көрсететін. Біліміңізбен бізбен бөлісіп жатқаныңызға рахмет. Тағы да осындай сұрақтар болатын болса, сіздердің біздің көрермендер осы комментарийге өздерінің ой-пікірлерін, сұрақтарын жазса, Нұреке де осы бейнероликтің комментарийлеріне жауап береді. Нұреке, осыдан да бір сұрағым бар. Осы Бозжыра деген бір күшті атауы бар екен. Сол жөнінде бір ауыз әңгіме айтып жіберсеңіз. Болғанда біздің шалдарда бұрынғы ата-бабаларымыз мына жерге атау берер алдында бүкіл жердің бедеріне, жердің түсіне, жердің жаңағы әртүрлі ұқсап тұрған мүсіндеріне қарай жер атау беретін болған. Мысалы Жетібай деп атайды да. Жетібай дейтін кісі болған. Сол Жетібай деген кісінің құдықтары, яғни моласы бар. Солай атаған. Жер атаулар Қарақия деп не үлкен ойпат, жаңа шыңдарының қиялап кететін Қарақия деп атайды. Қарақия. Өтіп кеттік қой Қарақиядан. Өтіп кетті. Бозжырада сондай жаңағы үстірт шыңдарының, батыс шыңдарының ернектеріндегі жаңағы мезозой, кайнозой эрасындағы осыдан 140 миллион жылдар бұрын бүкіл Маңғыстаудың бойымен қырын Тетис дейтін мұхит болған. Тетис, иә. Сол мұхит тартылып әртүрлі судың, теңіздің табаны ғой қазір келе жатқан. Сосын табиғаттың өзі мүсінші, суретші дегендей жел, су, әртүрлі эрозияға ұшырап, жаңағы Бозжыраның ақборлы тас, әртүрлі эрасындағы жаңағы палеонтология бойынша қарайтын болса, топырағы, юрский период, кайнозой, мезозой, ақбор, қиыршақ, құм, содан қалды тастар қабат-қабат. Сосын барып жаңағы жел, сумен эрозияға ұшырап, қазір Бозжыраның көрінісі үстінен қарағанда панорамды дейді қарағанда. Кеменің түн көріліп жатқан түрін көресіз. Иә. Өте керемет. Сонда жаңа жер кезінде теңізде қалған жер, сонымен күннің жырып осындай үлкен шоқысы бар, биік таулар пайда болды. Сосын ана үлкен домалақ 4 күнді бір төбе бар. Соның басы боз түсті болып тұрады. Сосын араларының бәрі жыра ғой, аңғарлы сайлар. Содан Бозжыра деп аталады. Бозжыраның бізде енді көптеген адамдар білмейтін деп өзім ойлаймын, себебі Бозжыра деп естиміз да, Бозжыра деген ат қайдан шыққан білмейміз. Енді бірақ білетін болдық. Бозжыра дегеніміз кездегі жаңа айтқанда периодтардың кезіндегі теңіздің астында болған Маңғыстаудың жері, Тетис деген теңіз, содан қалған таудың тас жері ғой, тас ғой. Содан жаңбырдың күшімен, күннің күшімен, желдің күшімен жаңағы жұмсақ жерлері ұшып, қатты қалып, эрозияға ұшырап, сөйтіп жаңағы Бозжыраның өзінің табиғи көрінісі пайда болды.
Көптеп рахмет. Сол сұраққа өзім негізі жауап алғым келіп еді. Рахмет сізге. Ал енді біз сұхбатымызды тағы да жалғастыра отырып жолға қарай шығамыз. Сіздермен өзіміздің осы сұхбатымызды осылай бейнеге түсіріп бөлісеміз. Осы сұхбатымызға сәйкес сұрақтарыңыз болса, төменгі комментарийге жазып сұрасаңыздар, барлық сұрақтарыңызға жауап аласыздар.